Көкшетауда алғаш рет ұстаздар саммит өтті. Іс-шара аясында әлемге танымал педагогтар арнайы шеберлік сағатын өткізді. Алқалы жиында инклюзивті білім беру, әлеметтік эмоционалды оқыту және жасанды интеллект арқылы сабақ өткізу сынды бірқатар мәселе талқыланды. Сонымен қатар білім беру саласындағы тың тәсілдер мен авторлық курстар ұсынылды. Аймақ ұстаздарының біліктілігін шыңдап заман талабына сай жетілдіру. Екі күнге жоспарланған саммиттің басты мақсаты осы. Бұл ретте әлемдік тәжірибеге сүйену аса маңызды. Сондықтан жиынға әлемнің түкпір-түкпірінен білікті педагог сарапшылар шақыртылған. Олар жергілікті ұстаздарға арнайы дәріс оқып, тәжірибелерімен бөлісті. Ұстаздар саммитінің ең негізгі мағынасы ол халықаралық және отандық білім сарапшыларын бір алаңда жинап, пікір алмасу. Сонымен қатар әлемдегі әртүрлі бағыттағы білім саласындағы болып жатқан жаңалықтармен бөлісу. Бұл Қазақстандағы мұғалімдердің, педагогтардың өздерінің де пікірін, ой алмасуын көрсету. Еркін форматта өткен кездесу барысында ұстаздар сарапшыларға сауалдарын қойып жауап алды. Әсіресе жасанды интеллект бағытындағы сабақтарға сұраныс жоғары. Қазір өңір мұғалімдері тың тәсілді біртіндеп сабақтарында қолданады, бірақ отандық сарапшылар бұл бағытты әлі де дамыта түсу керектігін алға тартып отыр. Қазіргі заманғы өзекті бағыттың бірі білім беру процесін қолдана отырып жасанды интеллектті дамыту, яғни жасанды интеллект арқылы ұстаздар өз уақытын үнемдеп оқушыларға мол ақпарат бере алады. Сондықтан бұл форум біздің педагогтарымыздың кәсіби өсуіне түрткі болады деп ойлаймын. Жалпы аймақта осындай саммит алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Бұл жергілікті мұғалімдер үшін үлкен мүмкіндік. Енді аймақ ұстаздары жиында үйренген тың тәсілдерді теориялық тұрғыда ұштастыра түсеріне сенім мол. Абзал Азаматұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, 24 кезеді.